біздің жігіттер жалпы қазақстандық жігіттер қауымына кішігірім қыздың көңілін табудан мастер-класс өткізбекші. Мастер-класс өткізетін жігіттерді дәл қазір сіздердің қатты қошеметтеріңізбен ортаға шақырайық. Night Show резиденттері! Көрсің бар, родной. Қызғайда, қызғайда шығарды. Сонымен қазір жігіттер жылы-жылы сөздер айтады, комплименттер айтады, былайша айтқанда подкаттар жасайды. Ал ол подкаттарын, жылы сөздерін бағалайтын бүгінгі біздің жұлдызды қонағымыз өзі сұлу, өзі ару, өзі блогер Гули Махметова. Сіздердің қошеметтеріңізбен келем! Гули, қазір саған жігіттер жарысып, жылы сөздер, комплименттер айтады, подкат жасайды. Сен солардың ішінен өзіңе ең үздігін анықтайтын боласың. Келістік қой? Бірден айт, ұнай ма, ұнамай ма? Бірден сахнаның артына шығарып жібереміз ары қарай. Ешқашан да сенімен сөйлеспейтін деп жібереміз. Жарай ма? Хорошо. Келістік қой? Гулиға бір қошемет, шынымен де кәне. Бастаймыз, Бексұлтан. Саламатсыз. На, татуыңыз әдемі екен, давайте тату-тату өмір сүрейікші. Рахмет. Гули, не айтасыз? Ұнады ма? Ұнады. Бәрекелді, Бексұлтан қалды бізде. Жалғастырайық. Мен өзімді қазір кептер сияқты сезініп тұрмын. Неге? Гули-гули десе жетіп келем. Не айтасыз? Өтпеді. Өтпеді ма? Өтпеді. Элдар бірінші рет жеңілді бүгін, тарихисы! Бір мүмкіндік бересің ба, Гули? Жоқ, бір айтып кетейін. Күлген кезде андай қатты күлмесін деп. Жалғастырайық, кім? Нұрсұлтан. Күлеге. Ау. Ұстап көрсем бола ма? Болмайды. Қолыңыз бит, қолыңызды, иә. Ұсталына деген мен. Періште екен деп ойлап қалдым да. Бермесем не қылатын едіңіз? А? Бермесем не қылатын едіңіз? Нені бермесем? Қолымды бермесем. Гули ұнады ма, ұнамады ма? Жоқ, өтпеді. Мұна. Гули. Ем. Ертең 11-де строительный магазинге бар кірпіш сатып алайық. Бақытымызды құрып бастап кетейік та. Вау. Қала ма? Болады. Азамат қалды. Онда ертең 11-де, е? Түнде ұйықтай алмай жүрмін, достар. Жүрегім дызылдайды. Ол неге дызылдайды деп ойланып қарасам, ол Гулиге ана жексұрындардың басқан лайктары мені ұйықтатпайды екен. Сотты ма? Ұнады ма, есет, ұнамады ма? Қолын ұстап қалсам бола ма? Сот шешімін айтса. Ұнады ма? Ұнады. Есақам қалды! Гули, ережемен таныстырып кетейін, жалпы өмірден кейін шулау болмайды. Іші уютны, жылы, тепло. Бұл жүрегімнің кілті. Базар жоқ, базар жоқ! Қамай жүрдіңді? Неге жүрегіңіздің кілті төртеу? Төрт жүрек бар менде. Жаңана браттан сұрап олым жаң. Айтып қойып өріңіз. Өтпеді. Өтпеді ма нен? Өтпеді. Елжан, ренжіме. Нұрбол. Гули, қорықпа, мен сен жемейм. Себебі арақпен торт закуска келіспейді. Кім арақ, кім торт? Конечно, сен арақ мен торт десек. Қалды ма? Қалады, қалады. Ұнадың. Араққа қоңыз кетті. Арақ десе мәзік бітті. Келесіне вино де ойтам, көк күт. Бексұлтан.
Гули, шалварын кожаный, өзің ухоженный екенсің деп. Рахмет. Ладно, ай, молодец. Лайк бастым. Гули, туфлиң етік, өзің жақсы екенсің деп. Жоқ, на, тілімен дұрыс әңгіме шықпай жатқанша, бірақ мен енді қарияға әңгіме сайрап отыр. Просто мас болып жеткізе алмай тұрмын. Дұрыс істедің ба жалпы? Иә. Болды ма, үштің ба? Иә, иә, нұреке, бара бер. Мына жақта балдар күтеді. Азеке, өзім. Гули, ертең кешке 11-ге таман көшеге шығасың ба? Жоқ. Дұрыс, үйде отыр. Мені қазірден бастаптың да. Өзіңізге көп алып атқан жоқсыз ба? Кешеш, пожалуйста, сен келісіп өйтіп айтпаймын, жаңа кешеш. Қалам ба? Серьезно, шыға бер өте 11 дейін. Жоқ, жоқ, қала беріңіз. Жоқ, 11 дейін шыға бер, бірақ. Өзің бір. Қошап етеріңіз, Азамат. Есақа. Қақ өзің. Гули, саған бір сұрауым бар. Қай лагерде отырдың? Емші бар ма? Залда емшілер бар ма? Ессіз ғашық адамды есін тандырып емдейтін. Жәмейттік! Рады, мен подкаттарым саған өтіп отқан жәм. Жәйе, балау дүрсін сен. Қалсын, қалсын, дешіше. Гули, не дейміз? Ұнайды, ұнамайды. Романтик екен, қала берсін. Ооо, езағам, романтик екен, адам танымайды кетсің. Мен саға романтик көрсетем. Бексултан, жалғастыра. Гули, сіздің күлкіңіз бар ғой, Алматын жолылар сияқты, ямочка, ямочка. Вау. Это был комплимент или что? Два в одном. Бексултан қалып жатыр. Жалғастырайық. Кеше дәрігерге барып, жүрегімде не бар деп тексертіп едім. Анам, сосын сен тұр екенсің. Қуанып кеттім. Неге? Енді анам тұрсын, сен тұрсын кетіп едім, да просто? Не, өтпедіңіз. Мен айтам, онда сен жоқсың. Не! Чек, мама тұр! Не! Мама тұр! Гули жоқ! Не-не-не! Сен жоқсың, мама тұрсысың бір Жәнібек деген кісі тұр, ал. Ал, ал, давай ал. Азаматты қошеметпен шығарсылайықшы ары қарай, е, ары қарай кетсінші. Езаға. Құрметті достар, залда сынықшы бар ма? Мен Гулиді көріп сынық болдым. Ұнады ма? Тағы айтарыңыз бар меді? Үм? Тағы айтатыңыз бар меді? Егер жоқ деген жағдайда жаңа сынықшы полигон керек, біреудің жағын салып беру көйдесің. Енді өтті. Исағам қалды. Бексултан. Гули, сіздің қасыңызда тұрсам ше, мен өзімді шампанскийға сезінем, сәлік-сәліксеңіз атылып көтенеп тұрым. Бексултан қалды. Құрметті достар, байқаған шығарсыңдар, мен нағыз Дон Жуанмын, қалғандары Дон Жіңшке. Осы жолы. Қатты өтпедің, ау. Қатты өтпедің. Өтем деп те істеп атқан жоқ ма? Әйелім бар. Аллаға шүкір. Езаға, тұра тұр, Езаға. Қаз, мүмкін Бексултан сенен де нашар подкат айтатын. Жоқ, Бексултан жыртайын деп тұр, ол дайындалды Гулиге. Көрейік онда Бексултан. Екеуінің біреуін таңдаймыз, ә, Гули? Неге, Гули, менің атыма байланысты бір рифмалық нәрсе істемедік па? Менің атым Бекс. Жақсы. Жақсы? Оригиналы ма? Ну да. Қазақтың? Отты. Қазақтың қызы емессің ба, Гули? Не мынау? Жігіттер, бұның бәрі қалжың. Иә, әрине, Гули да оны түсініп отыр, біз де оны түсініп отырмыз. Барлығы жақсы, барлығы тамаша. Бірақ Гули қазір жеңген бізде. Бексултан, қошеметтеріңіз, бірінші рет Бексултан жеңіп отыр. Гули, мәңгілік сізге.
Жігіттерге қошемет! Бүгін бізде қонақта болған жұлдызды қонақ Гули Махмед!